Ассаламу алейкум, эфирде «Иман шуағы» бағдарламасы. Бағдарламамыздың бүгінгі санын тағдыр мәселесіне арнап отырмыз. Студиямыздың қонағы ислам танушы Арман Қуанышбаев мырза. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келдіңіз. Тағдыр мәселесін көп адам дұрыс түсіне алмай қиналып жатады. Мысалға біреудің басына қиын іс түскен кезде, не болмаса жалғыз қалған адам, ауыр сырқатқа ұшыраған адам, менің басыма маңдайыма жазылған тағдыр осы, маған Алла осындай тағдырды жазған, бұл тағдыр деген осы деп дұрыс қабылдамай жатады. Жалпы бұл дұрыс па? Және шариғаттың тұрғысында тағдыр деген сөздің мән мағынасын айтып өтсеңіз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Алла істерімізге береке берсін. Әлбетте әрбір мұсылман адам иманды, иман мәселелерін жақсы болмағанның өзінде де бір келке түсініп ұғынбай, бұл кісі дінде бекем болмайды. Сол иман мәселелерінің бөліктерінің бірі тағдыр, тағдырға деген иман. Тағдыр бұл арабтың сөзі негізі. Бізде қазақшада ғы арқылы жазылғанмен араб тілінде бұны тақдир деп атайды. Мысалы да енді дәлірек айтсақ қадар деп атайды. Мынау қадыр түні деп те айтып жатамыз ғой. Міне бұның да тағдыр мәселесіне қатысы бар. Құран-ы Кәрімде Алла Тағала Ләйләтіл Қадр деп Құранда аят түсірген. Сонда ғалымдарымыз бұны талдап жатқан кезінде бұл Ләйләтіл Қадрдың қадыр деп аталатын себептерінің бірі дейді. Оның бірнеше мағынаны береді. Сол себептерінің бірі осы күні адам тағдыры шешілетін күн. Сол күні бүкіл күнәсінен арылып, ол кісі мүмкін жәннатқа барады. Немесе сол күйінде жәннатқа жете алмай қалады. Деп, тағдыр деп те айтады сол күнді, сол түнді. Тағдыр деген сөздің мағынасы, ол өлшеп берілген, өлшенілген деген нәрсені береді. Шариғатымызда бұл Алла Тағаланың ұлы біліміне, Алла Тағаланың ұлығына қатысы бар мәселе болады. Яғни, қысқа айтайықшы, иман, ислам деген түсініктердің ішінде жатыр бұл тағдыр мәселесі. Себебі бір адам мен Аллаға сенем десе, онда Алланың берген барлық нәрсесіне сеніп, илануы керек болады. Сол сенімнің ішінде Алланың мысалы адамзатқа жөнеткен пайғамбарларына сенім, кітаптарына сенім сияқты адамның басына берген тағдырға да сену және сол тағдырға мойынсыну әрбір мұсылманнан талап етіледі. Ардақты пайғамбарымыз Алланың оған игілігімен сәлем болсын. Тағдыр жайлы сөз қозғамаңдар, ол Алланың сыры деген хадисті айтқан. Жалпы біз пенделер тағдырды мүлде қозғауға болмайды деген сөз бе, әлде бұның басқа бір сыры бар ма? Енді бұл жерде жоғарда айтқанымыздай, тағдыр жайлы қозғамаңдар, бұл Алланың сыры дегенде, бұл тағдыр мәселесі бұл Алланың шексіз іліміне байланысы бар нәрсе. Бұл деген сөз, Алла өзінің істеген ісінен сұралмайды, бәлкі адамзат сұралады деген мән мағынаны береді. Расында да тағдыр мәселесінде таласуға болмайды шариғатымызда. Мысал айтайық. Тағдырда былай жазылған екен, сол үшін былай болады, ол былай жазылмаса былай болады деп соның ішіне ары қарай кіріп кету. Себебі тағдырды енді және осы тағдырдың түсінігі мүмкін осы сөзімізді ашар. Алла Тағала бүкіл адамзатты жаратты. Жоқтан бар қылды. Жаратты да сол адамзаттың баратын жерін, қандай екенін өзінің білімі біліп қой. Сөйтіп, әркімге сол білген нәрсесін жазып қойды. Бұл жерде әлбетте адамның өзінің де атқаратын ролі бар. Бірақ оған келместен бұрын, біз тағдыр мәселесінің өзіне келсек, мынау Алла Тағала осы жердегі өзінің бір жасырын,
жұртқа әшкерелемеген ғылымын білдіргісі келгендей. Тағдыр жайлы сөз қозғамаңдар деген пайғамбарымыздың тыйымы өте асыл сөз. Себебі көп адамдар осы тағдыр туралы қозғап жатқан кезінде артық кетіп қалып жатыр. Білместік пе? Иә. Аллаға деген сенімінде бір келкі күнәға батып қалып жатады. Сол үшін тағдырды, яғни Алланың білімін жете алмағаннан кейін, тағдырға жетіп түсіне алмағаннан кейін ол туралы сөз қозғамаңдар дегені соны білдіреді. Осы тағдырдың адамның еркіне, қалауына қатысты жағына бір-екі мысал келтіре кетіңізші. Тағдыр мәселесін бұл жерде көп адамдар жоғарыда айтқанымыздай ойлайды. Мынау қазақта сөз бар ғой дейді. Адамның басы Алланың добы деген. Сондықтан Алла Тағала қалай жүргізсе, адам солай жүреді. Адамның еркі жоқ деген түсінік келеді деп ойлайды. Бұл негізі шариғатымызда бұндай сенімдегі адамдарды қадария деп атайды. Бұл расында да кереғар сенім. Біздің ата-бабамыздың ұстанған сенімі емес. Ал бірақ бұл айтылған сөздің мәні мағынасы басқалай болу керек. Шариғат бойынша. Себебі, мен бұл мәселені қарапайым мысалмен түсіндірейін. Халықта әлбетте осыны көп түсіндіріп жүрмін. Мысал айтайық. Сіз бір білгір адамменен ойын ойнап отырсыз. Мысал айтайық, шахмат ойыны. Қазір шахмат ойынында соншалықты ұста болғаны адамдар бірнеше жүріске шейін алдын ала ойлап есептеп бере алады. Өйткені бұл есептеуге білімі жетіп отыр оның. Өйткені қанша тор көз тұр алдында және қанша фигура тұр. Оның қанша жүріс жағдайы амалдары бар. Сол арқылы бұл қайда бара жатқанын біледі. Адам шахматта бірінші жүрісінен ақ ол дебюттің аты аталады. Мынау пәленшенің жүрісі дейді. Оның қайда бара жатқанын да айтып бере алады да. Шахматтың ұстасы. Бұл жерде енді әлбетте бұл тағдыр іліміне қатысы жоқ, бірақ сіздің сол ойындағы тағдырыңыз шешіп береді. Қайда барып, қалай жеңілетініңізді, не жеңетініңізді. Сізге шахмат ұстасы былай жүр деп айтып отқан жоқ. Сіз өзіңіз жүрсіңізді өзіңіз таңдап отырдыңыз. Өмірде келген жүрсіңізді өзіңіз таңдағандай. Және бұл екі мысал бейне бір. Бірінші парақ бұл Лаухул Махфузда адамның жазылған тағдыры іспеттес болса, мына қолыңыздағы өзіңіз жазған парақ бұл екі иығыңыздағы періштенің жазған амал дәптері сияқты. Ертең адам баласының амал дәптері қолына беріледі. Сен осыны жасадың ғой деп куәсі менен. Иә дейді. Сол амал дәптері ашылып жатқан кезінде Алла Тағала оған Лаухул Махфуздағы жағдайын көрсетеді. Міне, мен сен бұл дүниеге келмей тұрып, сен әлі рух болып адам атаның белінде тұрғанда менің қайда баратынымды білгенмін. Сонда біз Аллаға ренжімейді екенбіз. Әлбетте тағдыр мәселесінің жанында осы бір нүктенде айтып кетуіміз керек болған нәрсе бар. Ол адамның еркі дегенде мұтлақ дейді ғой, яғни мүлде 100%-дық ерік жоқ адамда. Белгілі бір шекараның ішінде ерік бар. Мысал айтайық, Алла Тағала адам баласына екі көзбен көресің деп қойды. Ол жазылған тағдыр. Сондықтан адам баласы бұл екі көзден артық басқа құралды қолданып көре алмайды. Екі құлақпен естесін деді. Сол екі құралды құлақты пайдаланып қана естеді, басқа Алланың сызған шекарасынан шыға алмайды. Әлбетте адам баласына бұның барлығы жеңілдік үшін жасалды. Мысал айтайық, сізбен біз тамақ жейміз. Әрбір жеген тамағымыздың ішіндегі химиялық құрамын бөліп, сонымен айналыспаймыз ғой біз, ойланбаймыз. Мысалы, тамақты жейміз, оның қорытылуында ойламаймыз. Мысалы, тамағыңыз тамақтан армен қарай өтті, біз ұмытамыз. Ал бірақ оның ішінде организм не деген жұмыс жасайды? Оны қорытуға сөл бөледі, ол сөл басқа жаққа барады, анау мына оны ішекке барады, ол ішектегі басқа ферменттер бар, басқалар бар. Бұның барлығы сіздің біздің басқаруымызсыз жөнейді.
Бұл Алланың тағдыры. Бұл адамға деген жеңілдік. Егер адам баласына ерік берсе, мысал дейік, тамақты берді, ал енді сен өзің қорытып ал десе. Адам баласы тамақ жейді де, оны ойланып отыратын еді. Не қып отырсың десе, тамағымды қорытып отырмын, қоя тұршы дейді. Мен енді мынаны мына жаққа жөнетпейін, мына жаққа жөнетіп жіберіппін, ұмытып кетіппін деп тағы ренжиді сосын. Мысалы ондай емес қой. Немесе су ішіп отырған кезінде сіз суды ішесіз, ол өзінің орнына кетеді. Ал егер адамның өзінің еркіне берсе, ұмытып мүмкін өкпесіне құйып жіберер ол суды. Рас қой. Яғни Алла Тағала бір шекараларды адамға берген жоқ. Оның қажеті жоқ адамға. Оны ойланбай-ақ қойсын деді. Белгілі шекаралар. Ал сол шекаралардың ішінде бөлек бір орын берді. Ол адамның еркі. Өз еркімен өмірін таңдайтын орын. Бұл жерде жақсы амал, жаман амал жасау бар. Міне осының барлығы адамға ерік берілген нәрсе. Себебі ғалымдарымызда оған ақылменен бір әдемі жауабы: Алла Тағала дозақ пен жәннатты неге жаратты онда дейді. Егер адамға жақсы жаман амалдың арасын таңдауды бермесе. Яғни жасаған жақсылығыңыздың жемісін жәннатта көресіз, жасаған жамандығыңыздың жемісін дозақта көресіз деп айтылады. Бұл сөз қате болар еді, егер адам баласына бұл адам өмір бақи жамандық жасап кетеді, немесе жақсылық жасап кетеді деп Алла жазып қойған үшін болып жатыр десе, онда әлбетте жәннат дозақтың мәні мағынасы қалмайды. Себебі біз туыламыз, білеміз жасаған ісіміздің бәрі қайда баратынын. Алла біліп қойған, сондықтан онда неге біз жәннатқа қарай ұмтыламыз? Бәрібір барамыз. Мысалы, біреу ойлауы мүмкін. Немесе айтады, мен неге қарай жәннатқа қарай ұмтыламын, бәрібір баратын жерім дозақ қой дейді. Бұл өмірдің мәні де, сәні де қалар еді. Сондықтан тағдыр мәселесін түсінгенде осы мәнді, осы бір нүктені міндетті түрде адам ойласып алуы қажет болады. Жамандық деп отырсыз ғой, осы Алла менің тағдырыма күнә жасауды жазған екен, менде не амал? Яғни істеген ісін, күнәсін, қылмысын тағдырынан көретіндер жоқ емес. Оларға не айтар едіңіз? Әлбетте, бұны жоғарыда айтқанымыздай Алладан көруге болмайды. Бұл тағдыр мәселесін түсіндіргенде біз айтамыз, Алла Тағала барлық жақсы жаман амалды жаратты дейміз. Жақсылықты да жаратты, жамандықты да жаратты. Бірақ сол жақсылықты да жамандықты да таңдау адамның өз еркінде. Бұны Алладан көру ол кісінің әбестігі болады. Ол кісінің Алланы танымайтындығы болады. Сол үшін кейбіреулер, мен намаз оқымай жүрмін. Ондай болса, мен Алла қалаған күні намаз оқимын деуі ол кісінің сауатсыздығы. Құдайды түсінбей, Аллаға деген иманының әлсіздігін біледі. Себебі оның қолында тұр ғой. Сондай кезде бір ғалым айтады ашуланып. Егер бір адам саған келіп, мен басыма Алла Тағала қашан жазат намаз оқы деп, сол күні намаз оқып кетемін десе, сол адамның жанына барды, басынан бір ағаш пенін қойып қал дейді. Егер ол ренжісе, айт дейді, әй, бұл ағаш сенің басыңа түсу керек болған ағаш қой, неге ренжисің? Алла Тағала сенің басыңа түсіріп қойды ғой. Сен ренжіме. Қашан басыңа ағаш тимейді деп жазылса, саған ағаш тимейді, қазір ағаш тиіп тұр деп тағы да бір соғып қал дейді. Енді үшінші рет соғып қалам деп көтер таяқты дейді. Ол қорғана ма екен? Әлбетте қашады. Қорғана дей, сен не істеп жатсың дейді, мені сабап жатсың ғой. Дәл сол сияқты, сен өзіңді сол таяқтан қорғаған сияқты, арақ шараптан да, жаман жолдан да қорғай аласың. Жақсылыққа қарай ұмтыла аласың деп түсіндіріп бер дейді. Міне сол сияқты, адам баласы жасаған жақсылығын Алладан көріп, жамандығын да Алладан көруі дұрыс емес. Бәлки жақсылығы да жамандығын да өзі жасады. Ал жақсылықты нәсіп етуші Алла, жамандықты нәсіп етуші Алла деп те айтуға болмайды, бірақ жамандық жағынан. Жамандықты ол өзі таңдады. Құранда және пайғамбарымыз сөздерінде осы мәселе жіті қозғалып айтылады. Жамандық ол адамның жасағанынан болады, жақсылық Алла тарапынан бір үндеу болады деп айтады. Сол үшін мен басыма жазды деген мәселелер осы жерде ағаттық болып кетеді.
Тағдырды өзгертуге бола ма? Жалпы тағдыр өзгере ма? Иә, бұл айтқан мәселеңізде бір нүкте бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламда хадис бар екен. Бір адам ағайын туыстармен араласатын болса, Алла Тағала оның өмірін ұзақ қылады. Мысалы, егер бел өлшеніп берген өмір бар, уақытымен озарсын дейді ғой ақын. Бұл не дегені? Ал енді пайғамбардың сөзі не? Бұл екеуі екі түрлі болып қалды ғой десек, жоқ, екеуі бір мағына береді. Адамға Алла өлшеніп берген өмірі бар. Сол уақытыменен озамыз. Әйтсе де, мысал айтайық, бір адамға дей 40 жыл өмір берді. Бұл кісі ағайын туысын амандасып, солармен араласқан үшін Алла оның өмірін ұзартады екен. Сөйтіп мысал дейік, 50 жыл қылды өмірін. Бірақ бұл да тағдырында жазылады да. Бір адам 40 жыл өмір беріліп еді, ол кісі ағайын туыспен араласқан үшін оған 50 жыл жазылды дейді. Яғни тағдырды өзгерту деген мағынада бұл сөзді осылай түсінсек болады. Яғни адам дейік, адамға ауру берілді. Бұл да тағдыр. Белгілі бір уақытта бұл кісі дерт сырқатқа жолығып қалады. Бірақ енді сол дерттен айығуы оның да тағдыры. Бұл да тағдырда жазылған. Сол үшін тағдырды өзгерту, енді мысал айтайық, өзгерту деген тура мағына. Мысал дейік, бір адам ауырып жатыр. Дәрігер келіп, оған екпе егіп, оны жазып кетті дейік. Сонда енді дәрігер тағдырды өзгертіп жатқан жоқ қой. Бәлкі ол кісі шипа табуына себепкерлік жасады, ал шипа Алладан екендігін бәрімізге аян. Ол да шипа Алладан деген сөз тағдырға сенім бөлігінен тұрады. Яғни бұл тағдырға деген иманның белгісі. Адам себепкер болып тұр бұл жерде. Тағдыр мәселесін дұрыс түсіну үшін Алланың әзәли екендігін білу маңызды. Ал осы әзәли деген ұғымды қалай түсінуіміз керек? Яғни оны біздің ұғымымыздағы уақыттың басы деп түсінуімізге бола ма? Әзәли деген арабтың сөзі әуелі жоқ дегенді білдіреді. Бұл уақыттың басы десек, қате ұғым болар еді. Өйткені Алла Тағалаға бастау жоқ. Және Алла Тағалаға соңы жоқ деп иман келтіреміз. Бұны Құранда бір сүреде әдемі талдайды. Хуәл әуәлі уәл ахиру деп айтады. Яғни Алла Тағаладан әуел еш нәрсе жоқ. Алла Тағаладан кейін де еш нәрсе жоқ. Әзәли деген мағына тағдырға қатысы бар жері, Алла Тағала бастауы жоқ зат. Ол әуелден бар болғаннан кейін өзінің білімінің шексіздігінен бұл тағдырды адам баласына шектеп қой. Адам баласы өзінің бастауы бар, яғни өмірге келуі бар, және өмірге кетуі бар болғаннан кейін, бұл шекараның ішіне кіріп кетеді тағдырға. Тағдыр деген өлшем болса, ал Алла Тағала өлшемге мұқтаж емес, және өлшемнен жоғары тұрады. Сол әзәли деген мағына осы жерде тағдыр екеуінің айырмашылығы болады. Яғни Алла Тағалаға ешкім тағдыр жазбайды. Алла Тағала тағдырға бағынбайды. Бәлки тағдыр бұл Алланың білімі және Алланың өзінің жазған жазмышы. Тағдырға иманның бұл дүниедегі пайдалары бар ма? Осы дүниедегі және арғы дүниедегі бұл иманның пайдалары бар әлбетте. Осы дүниедегі пайдаларына келсек, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламда әсем бір сөз бар екен. Пайғамбарымыз айтады, мұсылман адамға рахат дейді, қандай жақсы дейді. Егер ол кісі қолына бір тікен кіріп кетсе, соған сабыр етсе, немесе бір қайғы қасірет, не бір дерт сырқат басына төніп тұрса, соған сабыр ететін болса, Алла Тағала бұл арқылы оның күнәсін кетіріп жібереді дейді. Яғни тағдыр мұсылман адамға сабырлық үйретеді, шыдамдылық үйретеді. Тағдыр мұсылман адамға даналық үйретеді. Әрбір істі істеп болғаннан кейін Аллаға тапсыруды, тәуекелдікті үйретеді. Осы арқылы бұл кісінің өмірінде көптеген мән, көптеген мағына тола болады. Бекерге күйгелектенетін,
немесе сабырсыздыққа бармайтын болады. Әрбір істі жасағаннан кейін оның әліптің артын бағатын, даналықпен, әрбір іске келгенде қатты сезімге берілместен, бәлкі ақылменен шешетін азамат қайналады. Ал егер бір адамда бұл мәселелер жоқ болса, бұл кісінің тағдыр мәселесінде әлі иманының төмендігін береді. Тағдыр мәселесін дұрыс түсіне алмағандығын береді. Өйткені тағдырға иман келтірген адам, жоғары айтқанымыздай, сабырлы, әрбір істі даналықпен шешетін, тәуекелшіл және мынау Алла Тағалаға деген махаббаты орасан зор адам болады. Ал арғы дүниедегі бұл кісіге пайдасы, бірінші орында Алла Тағала сабырлы адамдарды есеп қисапсыз сауаппенен ақысын төлеп беремін деген сөзі бар. Сондықтан бұл кісі сабырлылар қатарына жазылғаннан кейін басына қандай іс түссе де соған сабыр беріп, Алланың жазған екен, мен бұны көтеремін. Алла Тағала басыма иығым көтермейтін істі бермейді деп сабыр еткен әрбір азаматқа Алла Тағала қиямет күні бұл кісіге есеп қисапсыз сауап береді. Бұл арқылы ол жәннаттың төрінен орын табады. Бүкіл күнәсінің кешіріліміне себеп болады. Ал күнәсіне кешірілді екен, бұл кісі әлбетте жәннатқа барынша жақын болады. Және әрбір істе тәуекел қылды деген сөз, бұл Аллаға тапсыру арқылы Аллаға жақын болады. Аллаға жақындаған сөз, Аллаға жақын болды деген сөз, бұл кісінің жасаған дұғасы да қабыл болады. Істеген ісінің барлығы оңынан келетін болады деген сөзді білдіреді. Бұл арғы дүниеде де ұлықтардың жанында сұхбаттас болып отыруды нәсіп етеді. Яғни пайғамбарлар, әулиелер, әнбиелер сияқты ұлық адамның ізгілерінің жанында отырып, солармен сұхбаттас болуды нәсіп етеді деген Алла Тағала. Сондықтан тағдырға иман келтіріп, Алланың басыма салғаны осы екен, мен бұны иығыммен көтеремін, бұл Алланың білімі деп өзінің еркінің де жағдайын, Алланың жазғанына жағдайын, екеуінің арасын ажырата білген адам бұл дүниеде бақытты өмір сүреді. Уақыт бөліп келгеніңізге мың алғыс. Алла Тағала жұмысыңызды жемісті етсін, отбасыңыздың берекесін арттырсын дейміз. Ардақты ағайын, осымен бүгінгі бағдарламамыздың саны өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, студиямызда қонақта болған ислам танушы Арман Қуанышбаев ағамыз. Жақсы күндерде жүздескенше, күн нұрлы болсын.